Нәрсенің екі жағы бар: жақсы жағы бар, жаман жағы бар. Телефонды, мысалы, жұмыстағы адамдар істетсе, пайдаланса, өте жақсы. Бірақ қазір біз 3 сағат отыратын болсақ, 2 сағат 54 минут только телефон шұқылап отырамыз. Ол пайда ма, зиян ба? Жұмыс жоқ, осы шұқылап отыра береді. Қараң, кеше біреу айтады: «Анау, – дейді, – мектепте оқымаған, – дейді, – анау оқу білмейді, – дейді, – ана компьютер шашады», – дейді. Себебі ол шайтанның ең үлкен құралына айналды, шайтанның ең үлкен құралына айналды. Шайтан лайын өзінің бүтін әскерлерін жинады, әскерлерін жинады да: «Ей, менің әскерлерім, – деді, – біз мұсылмандардың ықыласын қайтара алмай қойдық қой. Алла дейді, пайғамбар дейді, оның сахабаларын айтады. Алланы айтқанда, пайғамбарды айтқанда, сахабаларды айтқанда жылайды олар. Олардың махаббатын үзе алмадық. Ей, шайтандар, білесіңдер ме, бізге ақырет жоқ, біз ақырет жоқ, бізге ақырет. Себебі осы адам себепті біз жәннаттан айдалғанбыз. Ең кемінде осы адамды өзімізбен бірге мәңгілік тозаққа алып барайық. Оларды мешіттен қайтара алмай жатырмыз, оларды ораза тұтудан қайтара алмай жатырмыз, оларды мешіт құрудан қайтара алмай жатырмыз, оларды садақа беруден, зекет беруден қайтара алмай жатырмыз». Сонда шайтандар: «Е, онда не істеуіміз керек? Менде бір план бар». Ол қандай план? Олардың ойын ұрлау керек. Қараң, олар Құдайды ойламасын, байып жатыр ма, өзім байып жатырмын деп ойласын. Міне, қазір байлардың бәрін қара, зекет берсең, бетіңе қарап күледі. Не ол? Неге мен берем? Неге мен зекет берем? Қараң, көкпар береді, шырылдатып арағын, көкнәрісін шашып тұрып көкпарını береді. А, мешітке бір тиын беруге жарамайды. Қана қариялар, бата беріңдер дейді. Өңкей көкнәрге тойған, араққа тойған кәрілер отырады. Ол кайф, ол тынып отыр ол да. Ол оның батасы қайға барады? Оның батасы қайға барады? Оның қандай бата ол? Мешітке келмейді, келе алмайды мешітке. Қараң, ойда бұл ой, көресіз ба, ойды ұрлап қойды. Азаннан кешке шейін жұмыс істесін ол, азаннан кешке шейін баю үшін жұмыс істесін, оның қатыны да тірлік қылсын, оның бала шағасы да тірлік қылсын, бірақ Алланы ойламасын, пайғамбарды ойламасын, ол Құранды ойламасын. Қараң, азанда тұрамыз, намаз оқитынымыз, намазға мешітке кетеміз, келеміз, ойдың бәрінде жұмыс, жұмысқа бару керек, жұмысқа кетеді, кешке өліп шаршап келеді, таңға баратын, барып келеді де өліп келеді, телевизорге жатады. Е, сен мұсылмансың ғой, сен бір Құранды ашып оқып, хоп, мейлі, арабшаға күшің жетпейді, қазақшасын оқып: «Ей, бала шағалам, отырыңдар, сендердің әкелерің менмін, сендер менің перзенттерім, аз ғана құлақ салыңдар», – деп тұрып, екі парақ Құранды әдемілеп, мәнерлеп оқып, біз мұсылманбыз деп айтып қою оңай нәрсе, дұрыс па? Бірақ ешқайсымыз қылмаймыз оны. Оны бала тыңдамайды да оны. «Е, папа, демалшы», – дейді. Ол таза папа болған да ол. Бұл шайтан лайынның ең үлкен программасы ойды бұзып тастау болды. Қараңыз, балада, қызда, келін, баяғы келіндер ұялатын болған, ұялатын болған баяғы келін. Қазір 3 күндік келінде ешкімнен ұялмайды. Себебі ұят ол үйде болады да, ол ұят та, адам үйден алады да, шешесінің алдында да, байының алдында, мейман алдында телефонмен сөйлесе, бір қолында сыпырғы, өтіріктен өтірік сыпырғы ұстап алады. Бұл деген ой кетті, бұзылды ой. Міне, осыны шайтан лайын өзінің өте үлкен өзінің әскерлеріне бұйырып бітті. Қазір ешбір адам ойланбайды, ұялмайды да. Мен мұсылманмын ғой, менің кітабым бар ғой, неге мен кітап оқи алмаймын деп ойламайды. А енді мен де альхамдулилланы, төрт ана Ықылас, Палақ, Нас сүрелерін білем деп қояды. Болды. 1000 теңгеміз 2000 теңге болсын деп, өліп кетейін деп істеп жатырмыз ғой. Үйде әке істейді, шеше істейді, қыз істейді, келін істейді, бала істейді, бәрі жұмыс істейді. Қараң, үйде әкеміз істеп жатыр ғой деп ешкім тыныш отырған жоқ. Ха, әке шеше пенсия алады, тағы ол бейшаралар оған да тоймай кредит алады. Ха, кредит алады анадан. Бірақ бейшаралар Құранды көбірек жаттап қойса, күнә болады бұларға. Сол Ихлас, Фалақ, Нас сүресі жетті, болады. Оны да мына басын бір басып, ана басын бір басып, қате қате оқиды оны. Сонымен өзіні жәннатымын деп ойлайды. Қаяқтан жәннат? А, жәннат оңай нәрсе емес ол. Әшейін біреудің тойына баратын болсаң, а, қандай киінесің, әдемі киінесің, тіптен қалтаңа 1000 доллардан кем тояна болмайды. 500 болса, қарызға аласың. Жүгіріп барып 500 беріп тұр деп, 1000 доллар қарызға апарасың. Кім ол сондағысы? Бастығың же болмаса, сен байбатшарақ біреу. Құдайдың алдына қалайша бос баруға ұялмаймыз? Ә, қалай бос барамыз Құдайдың алдына? Мида ештеңе жоқ, көзде Құран жоқ. Міне, осы денеміздің барлығы кімдікі, айтыңызшы? Кімдікі? Кімдікі? Көз Құдайдікі, құлақ Құдайдікі, бас Құдайдікі, қол Құдайдікі, аяқ Құдайдікі, тіл Құдайдікі, тіс Құдайдікі, ішек шабақтың барлығы Құдайдікі. Қайсысы деймін біздікі? Айтың, қайсысы біздікі? Қайсысы біздікі, айтыңыз? Жалғыз ғана нәпіс біздікі. Мына нәпіс біздікі. Осыны тойдырып өліп бара жатырмыз, осыны өліп бара жатырмыз, бірақ Құран турасында ойлана алмаймыз. Жаңа біреу айтады маған: «Кеше түнде біреуді көрдіңіз бе?» – дейді маған. «Не ол?» «Е, – дейді, – ана индийский кинодағы ана келін деген бар ғой», – дейді. «А?» – десем, ол атын айтып қояды: «Пәленше келді ғой», – дейді. «Қаяққа келді?» Сөйтсем, бір передачаға келіпті, біздің Қазақстан передачасына келіпті. Мен айттым: «Оның атын сен қаяқтан білесің?» – деймін де. «Е, оны весь Қазақстан біледі», – дейді. Весь Қазақстан. Кейін мен одан сұрап жатырмын: «Сен Муаз бин Жабалды танисың ба?» – десем, «Кім ол?» – дейді. «Сен Салман әл Фариси танисың ба?» – десем, «Е, не деп айтсын, не деп айтсын, кімді айтып айтсын?» – деп жатыр да ол. Көресіз бе, сахабалар білмейді, пайғамбарлар білмейді. Қаяқта бір индийский бір актрисаны маған айтып, басымды ауыртып, бұны весь Қазақстан біледі деп мақтанып қойып жатыр ғой. Весь Қазақстан. Үйдегі әке пайғамбарларды білмейді, сахабаларды білмейді. Үйде кітап оқылмайды, үйде Құран оқылмайды. Қайтып бізде береке болады, қайтып ынтымақ болады? Қане, ойланыңыз да. Кеше бір Ташкенттен бір ұстазымыз келді, Мізахжан Қари деген кісі. Осы кісі айтады: Ташкентте қазір, білесіздер, жағдай өте ауыр Өзбекстанда. Сонда бір әйел өзінің сіңілісінің, ағасының, інісінің 5 жасар балдарын алып, 5 жасар балдарын алып, 3 жылда қари қылыпты. 8 жасында қари қылған. Әйелдерді айтып отырмын. Бір әйел, простой бір әйел, өзбектің простой бір әйелі өзінің сіңілдерін алып, мен оларда, мысалы, үлкен үлкен медресе болғаныменен, басқа да оқыта алмайды. Әйелдер өстіп 5 жасар бала, өзіңнің балаңа қарай алмайсың ғой, өзіңнің туған балаға, а, қарай алмайсың. Ол біреудің баласын алып, 5 жасар бала деген нәрсе оңай емес қой. Біздің имамдар да жүр ғой, мысалы, бес адам оқыта алмастан, бес адамға сабақ бере алмастан. Ол 3 жылда қари қылған. Қараң, қариды білесіздер, а, Құранды полный жаттап шыққан да. Қараң, сөйтіп кейін жаңағы әйелге айтыпты: «Е, мына балдарды өлтіресің ғой бұл». Сөйтсе, 5 жастан 8 жасқа шейін бала бүтін дүниенің білімін көтерер екен. Бүтін де жалғыз ғана Құран емес, бүтін дүниенің білімін меңгереді екен да. Себебі алдыңғы үлкен ғұламалардың бар 14, 12 жасында ғалым болып біткен олар да, уже ғалым болып біткен. Біз 60-қа келгенде намаз оқимын деп тұрып, енді адам болам деп жүрміз да енді. 60-қа келгенде тағын бала шағаны үйлендіріп, беймалал дейді. Бітесің да сонымен, бала шаға да бітеді, сен де бітесің. Амин Аллахым. Е, басыңа сабақ кірмейді, көзің көрмейді, отырсаң тұра алмайсың, тұрсаң отыра алмайсың, мәңгүрт болып қаласың да, тіптен бала шағаның атын да өзгертіп жібере бересің. Анаусы қалай, мынаусы қалай екен. Мидың бәрі кетіп бітесің уже. Қараң. Сіз бенен бізді Аллах Субхана Тағала еркек қылып қойғанда, еркек қылғанына шүкірлер болсын да. Сан сарқшы шүкірлер болсын. Бірақ өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек та біз. Өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек. Бұл қандай қызмет? Қараң, міне шайтан лайын өзінің бүтін программасын орындап, іске асырып жатыр. Міне компьютері болсын, интернеті болсын, басқасы болсын. Кемен бір жігітке айтып жатырмын, бұл интернетте ең кемінде неше сағат отырасың десем, 2 сағат отырамын деп жатыр. 2 сағат интернетте отырамын дейді. Ох, көп отырар еді, еш нәрсе емес қой деді. Сонда менің достарым бар деді, 7-8 сағат интернетте отырады дейді. Қараң. Астағфируллахил азим. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун деді. Ей иман келтірген бенделер, Аллахтан шынымен қорқыңыз, мұсылман болып өліңіз, кәпір болып өлмеңіз дейді. Қараң. Аллахпен, яғни бұл зикір деген нәрсе Алламен болған байланыс үзіліп, ана жаңағы интернет деген бәлеге полный кіріп кеткен уақытта өлім келетін болса, ол кәпір болып өледі. Жүрек Алладан үзілінген уақытта, Алладан зикірден үзілінген уақытта адам өлсе күфір болып өледі. Ода иман болмайды. Ол имансыз өледі. Қараң. Аллах Субхана Тағала иман келтірген бенделер, Аллахтан шынымен қорқуда қорқыңыз. Мұсылман болып өліңіз, кәпір болып өлмеңіз деп жатыр, қараңыз. Бір ғана Аллах Субхана Тағала қайтарған харам жұмыстан адамдар соны адал деп істеуменен қанша-қанша үлкен пәлекетке жолықты. Құмарды білесіздер, мына картошниктер болған. Баяғыда мен Қырғызстанда оққам. Сонда Қырғызстанда біздің бір көршіміз тұратын еді. Бәрі жылап шықты, ай хай, шуйхай болды. Қайран қалып шықтық. Онда ол уақытта 87 жыл, мен әлі есімде. Сол бір 7 ноябрь ма сонда болу керек, Аллах алым. Шықсақ, бір жігіттер сонда бір анау 24 машинамен келді. Келді, ананың үйінде жаңадан түскен келін бар да, жаңадан түскен келінді алды. Тағы ана мына сөйтті адамдар, адамдардың бәрін боқта-боқта жіберді. Ана жас-жас келінді алды да, баласы шыңғырып қалды. Бұл не болып жатыр, түсінбес. Сөйтсек, үйдегі әкесі құмар ойнаған ақшаның бәрін тіккен, үйді тіккен. Сөйткенде жаңадан түскен келінді де тігіп жіберген. Бала шыңғырып қалды. Құмар бұл олардың өздерінің ойындары. Қараңыз, бейшара бір бейшара келін кетті, ұтылды, үйін тігіп жіберді. Үйін тігіп жіберген адамдар бар. Алла Субхана Тағала бұны харам қылып қойған да. Бұ да береке жоқ. Арақты айтып жатырмыз, бұның да харам. Бұл арақтан ешкімнің мүйізі шыққан жоқ, ешкім береке тапқан жоқ, ешкім бір рахмет алған жоқ та. Алла қайтарған нәрсенің барлығында осындай өте үлкен бұзғыншылық бар. Ал енді бұл ақиқа пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүннәті муаккадасы. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бұны қылған, бұл да өте үлкен бір береке бар. Балаңызды өстіп тәрбиелеуменен бірге оған сол әйеліңіз емізетін уақытында оны тахаратпен емізеді. Қараң. فَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздерге нені келтірген болса, оны алыңыздар. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздер неден қайтарған болса, қайтыңыздар деді. Пайғамбар алейхиссалам бір хадисте амал қылған. Қараңыз, Құнанбайдың шешесі Құнанбайды дәретсіз емізбеген. Қараң, Дәретпен емізген Құнанбай, ә? Неше жылдар өткен болса да, қазақтың әлі тірі атасындай болып тұр. Бір ғана хадисіне амал қылуменен, ан назафата шатрul иман еді. Тазалық иман жартысы еді. Тахаратсыз Құнанбайды емізбеген. Сол тахаратсыз емізбегеннен Абай туылды Құнанбайдан, қара. Абайды білмейтін қазақ жоқ. Бір ғана хадиске амал қылуменен Құнанбай да, Абай да бүтін қазаққа ата болды, баба болды, дана болды. Қараңыз. Ал біз айтып жүрген қайтарылған арақ пен құмар, бұл палдардың барлығы, бұған ергескендер қор болды, қор болады. Бірақ Алла Субхана Тағала, пайғамбары келтірген нәрсені кімде кім ұстайтын болса, ол әзиз болады, ол қор болмайды. Дүниеде олардың дәрежелері өте ұлық болады. Себебі ислам адамзатты ұлық қылу үшін келген. Абу Зарил Ғифари деген ұлық сахаби кирам болған. Абу Зарил Ғифари деген. Бұл Абу Зарил Ғифари ислам келуден алдын арабтардың ішінде бұттарға табыну, бұттарға құлшылық қылу, бұттарға құрбандық қылу деген нәрсе өте қатты дамыған. Олардың Кабаның ішіне құдайлары болатын, 360 құдайы болатын. Тіптен олар үйлеріне де құдайлар кіргізіп алатын. Абу Зар Ғифари да бұл сол Ғифар деген рудың, Ғифар деген рудың үлкен көсемі болған. Өзі өте батыр адам болған, өзі қарақшы адам болған бұл. Яғни Жібек жолы дейді. Сол уақытта Мекке менен Шамның арасы олардың керуен жолы болатын болған. Ғифар деген ру Мекке менен Шамның ортасындағы ел еді. Ар жаққа, бер жаққа өткен керуеннің барлығын тонайтын қарақшы болған Абу Зар Ғифари. Бұл адам өзінің құдайына келіп сыйынатын. Ей жаратушым, ей ризық берушім, сондай жалынатын. Сөйтетін, тәтті-тәтті тамақтарды алдына қойып, тәтті суларды алдына қойып кететін. Бір күні келіп қараса, түлкі ауқаттың бәрін жеді, үндемей тұрды. Сөйтті де аяғын көтерді, ыдысқа сиіп кетті. Айналып кетті, құдайының, жаңағы ескертуші құдайының да үстіне сиіп тастады. Ох деді да, сәл басы істейін деді. Қой деді да, ертесіне тағын тамағын әкелді, суын қойып, қарап жүреді, жаңа түлкі тағын келді. Ауқатын жақсылап жетті, ыдысына жақсылап сиді. Үстіне үстіне шаптырып тастады. Ет, ет. Өз ауқатын қорғай алмаған құдай қандай құдай бұл? Өзінің үстіне сиіп тастап жатыр, сиіп жатқан түлкіні қуа алмаған құдай қандай құдай болады бұл деп тұрып, өз ақылыменен құдайды тапқан қарақшы Абу Зарил Ғифари болған. Бұттың бәрін быт-шытын шығарып тастады, мен жалғыз құдайға ғана сыйынамын деді да. Әлі пайғамбар алейхиссалам келмеген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келген уақытында бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдына келіп дінді қабылдады. Дінді қабылдаған уақытында, Алланың пайғамбары деді, неге де біз ақиқатты жасыруымыз керек деді. Кімнен қорқамыз біз деді. Мен қазір Меккеге шығамын да деді. Мен куәлік беремін Алланың барлығына, бірлігіне, Мұхаммед оның елшісіне деп айтамын деген еді, айта бер деді. Сөйтіп шықты, қараса, Меккенің мүшриктері, әкімдері, байлары отырып еді. Ей Мекке мүшриктері, мен деді, Абу Зармын деді, Ғифар руынанмын деді. Мен бүгіннен бастап мұсылман болдым. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва анна Мұхаммад расулуллах. Бұны меккеліктер көріп, ұрып дап-даласын шығарды. Сөйтіп Абу Бәкір Сыдық ажыратып алды. Ей, бұл Ғифар руынан бұл. Сендердің керуендерің өтетін жерден бұл. Ертең бұның руы сендерді тірі қоймайды деп зорға сақтап аман қалды. Екінші күн шығып сөйтіп айқайлады, үшінші күн де солай шығып айқайлап, ақыры өзінің еліне кетті. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Мединеге барған уақытында бұл кісі де Мединеге барды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламменен өте үлкен соғыстарда бірге болған бұл кісі. Бұл кісі сондай батыр, даусы жуан адам болған тіптен. Бір күні Белал ибн Раббах разиаллаху анху екеуі ерегісіп қалды да, Билал разиаллаху анхуды боқтап жіберді. Ей, қара қатынның баласы деп. Сөйтіп Билал разиаллаху анху қатты қапа болды да, пайғамбар алейхисалам алдына барып: «Ей, Алланың пайғамбары, ана Абузар, – деді, – мені қара қатынның баласы деп жаман кемсітті, жаман қатты қапа болып қалдым», – деген еді. Пайғамбар алейхисалам ашуланды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өте көркем мінезді адам болған. «Ей, Абузар, – деді, – мен сені бұндай адам деп ойлаған жоқ едім, – деді. – Сенің ішіңде надандықтан болған жамандық бар екен», – деді. Қалай надандықтан болған жамандық бар екен, сенің иманың әлі толық болмапты, деді. Міне, біз қазір 10 жылдан бері намаз оқып жатырмыз. Е, аузымыз ғибаттан тыйылмайды, ә? Боғауызды ең бірінші атаймыз. Боғауыздан тыйылмайды аузымыз. Қараңыз да, бұл надандықтың белгісі, деді. Ей, Абузар, сенде надандықтың бір белгілері бар екен, әлі кетпепті, сенің иманың толық болмапты, деді. Сонда Абузар өте үлкен батыр адам жатып алды да: «Ей, Билал, – деді, – ана қап қара аяғыңмен, – деді, – менің бетімді баспасаң, мен тұрмаймын, – деді, – Аллаға қасам», – деді. «Е, қоя, – деді, – баспаймын», – деді. Сөйтіп еді, арабтар айтты: «Жоқ, – деді, – бұл тұрмайды, мынаның бетін бас», – деді, «анау ант ішіп қойды», – деді. Сөйтті де, қап қара аяғыменен Абузардың бетін басты. Ха? Себебі мұсылман сол уақытта пайғамбар алейхисаламның асхабтарында тәкаппарлық деген нәрсе болған жоқ. Е, біз өліп кетпейсің бе дейміз, ә? Өліп кетпейсің бе? Қараң. Себебі мұсылман адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам алып келген нәрсені алу керек. Пайғамбар алейхиссаламның мінезімен мінездену керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам нені келтірген болса алып, неден қайтарған болса, біз қайтуымыз керек. Біз сонда ұлық адамдарға айналамыз, сонда біз әзиз адамдарға айналамыз. Бірақ өкінішке орай болсын, бұл нәрсеге мән бермейміз. Жүрегіміз со дәрежеде тар, тіптен әке шешемізге де кек ұстаймыз, туған туысқандарға да кек ұстаймыз, тіптен өзіміздің бауырларымызды да көре алмаймыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам көркем мінезбенен деді, көркем мінезбенен адам күнімен ораза тұтатын, түнімен тахаджуд намазын оқитын адамның дәрежесіне жетеді, деді. Немен? Көркем мінездікпенен. Көркем мінездікті адам жастайынан үйретеді балдарға. Енді үлкейіп қалдыңыз, пайғамбар алейхиссаламның өмірini оқып, тарихını оқып, сахабалардың тарихını оқып, соменен адам өзіне көркем мінездендіруге әрекет қылуы керек. Бірақ 3 күн мешітке барып, бәріміз молда болып біткенбіз. Анама о бола береді, анама ол да бола береді, мынама олам. Жоқ, сен кімсің өйтіп патуа береді? Момын мұсылман адам ең бірінші Аллахтан қорқу керек. Аллах субхана тағала мына Бақара сүресінде келтіреді: Астағфиру билла, алиф лам мим, заликал китабу ла райба фи худан лил муттақин. Алиф лам мим, бұрын үш әріпті хуруфы мұқаттаа дейді, мағынада үзілінген әріптер. Заликал китаб, бұл Құран, яғни сіздің үйіңізде текшеде тұрған, сервантта тұрған, о шаң тимесін бұл кілемнің үстіне қойып қойған бұл Құран, бұл Құран, ла райба фи, оның ішінде ешқандай күмән жоқ, күмән жоқ мұның ішінде. Неше ғасырлар бұны, мына кешегі 73 жыл коммунистер бұны ойбай, бұл апиын, бұл сиқыр, анау мынау деп далбасалап келді да, 21 ғасырға келіп, медицина білім со дәреже дамығаннан бұл Құранды мужиза деп шықты. Тіптен бұлар тексеріп тексеріп, Құранның ішіндегі әлі сыры ашылмаған кітап екен деп жіберді. Міне, Курста деген теңіздің зерттеушісі болған үлкен ғалым: Маражал бахрайни ялтақиян бейнахума барзаху ла ябғиян фабиайи алаи раббикума тукадзибан. Аллах субхана тағала сондай бір құдіретini көріп Теңіздің сулары біреуі ащы, біреуі тұщы, біреуі лайқы, біреуі тынық болған сулар. Арасында перде жоқ, бірақ араласпайды, қосылмайды. Лайқысы лайқыменен, тынығы тынық, бірақ араласпайды бір біріне. Бес қабат су бар, бес қабат судың ащы, тұщы, ащы, тұщы, ең астыңғысы лайқы болып тұр, бір біріне араласпайды. Е, Алланың бұл құдіретін қалай сендер өтірік дейсіңдер деген аяттарыны оқыған уақытында, бұл жалғыз құдіреті Алланың ғана қолынан келеді. Бұның бәрін Құраннан тауып отыр адамдар. Тіптен Кейл Морт, канадалық эмбриологияның профессоры, адамның ішіндегі баланың пайда болуы еркек пен әйелден екен деп, еркек пен әйелден екен деп, бұл үлкен кітап жазып шықты. Сонда бұған Ахмад Дидат деген үлкен конференцияға келіп отырады. Бұл енді бүтін Америкаға, бүтін Европаға өзінің кітабыны жариялау үшін отырса, қараса, ең бірінші сапта мұсылмандар отыр ғой. Ахмад Дидат отыр да. Бұл басында аппақ тақиясы бар ол кісінің, бір сәл тозып кеткен костюмі бар, отыр да. Келді енді. Бұл біздің барлығымыз білеміз, адамдардың ішінде ең тазасы европейстер деп қоямыз да, европалаша өмір сүру керек, Европада болу керек деген әңгімелер бар. Содан ана менсінбейді: «Сендер не қылып отырсыңдар бұл жерде? Сендер ол мешітке барсаңдаршы, мешітке». Кейл Морд айтып жатыр: «Бар, мешітке барсаң, бұл мешіт емес қой сендерге. Бұл жерде білім жайында тартыс болайын деп жатыр, білім жайында өте үлкен әңгіме болайын деп жатыр», — десе, Ахмад Дидат айтады: «Сен соншалықты білімге қандай жаңалық кіріттің?» — десе, 18 ғасырдың ғалымдары бұл баланың ананың қарнында пайда болуына еркектің қатысы жоқ, жалғыз әйелдің етек кіріне болады деген екен 18 ғасырдың ғалымдары. 19 ғасырдың ғалымдары бұл еркектен, бұған әйелдің қатысы жоқ деп келген екен. Міне, 20 ғасырдың ақырында келіп мен таптым, бұл ананың қарнындағы бала еркек пен әйелдің қосылған ұрығынан болар екен. Міне, осы мен дәлелдеп кітап жазып шықтым дегенде, Ахмад Дидат күліп тұрып: «Бұны бізге Аллах субханала тағала 1,5 ғасыр алдын айтып қойғанмын», — дейді. Бұл мүмкін емес, себебі бұл 20 ғасырдың ақырына келіп, бүтін аппараттарменен, а неше неше түрлі техникаларменен тапқан бұны. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам уақытында шприц те болған жоқ. Қараң, шприц болған жоқ, ана өкпені тексеретін, құлағына тығатын нәрсе де болған жоқ, еш нәрсе болған жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды сол үшін үмми дейіледі. Үмми деп кімді айтады десе, ата анасынан туылған уақытынан бастап жазуды да, оқуды да білмейтін адам үмми дейді. Қараң, сондай адам Құраннан хабар берген: «Иқра бисми раббикаллази халақ, халақал инсана мин алақ». Адамзатты екі тамшы судан жаратқан Раббыңның атымен оқыған деп, ең бірінші сүре адамзаттың екі тамшы судан жаратылғандығы жайында хабар береді. هل ينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب деп келеді. Қараң, адамзат бір тәкаппарланбасын, аз ғана пікір қылсын. Адамзат әйел кісінің сол көкірегінен, ер кісінің бел омыртқасынан атылып шығушы екі тамшы судан жаратылған деп келеді. Тіптен адамзаттың неше басқыштан пайда болатындығын Құран сондай айтып келеді. Бұны айтқан уақытында Кезмұр Ахмад Дидатқа қатып қалады. Ахмад Дидаттың бұл дәлелдерін көріп тұрып, бүтін Американың, бүтін Европаның ең үлкен ғалымдарының ішінде тұрып, «Мен бүгіннен бастап мұсылман болдым, ашхаду ан ла илаха иллаллах уа анна Мұхаммадар расул» деп кәлиме келтіріп жібереді. Бүтін конференцияда отырған 12 Кейтмордың 12 өзімен бірге сол ұрықтастыруды тексерген ғалымның 12-сі тұрады да, ашхаду ан ла илаха иллаллах уа анна Мұхаммад расул деп иман келтіріп жібереді. Себебі Құран бұл келген уақытында қандай жаңа болса, бұл қияметке шейін жаңа болған кітап та бұл. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد، يا رسول الله. محمد. Әрбір нәрсенің екі жағы бар: жақсы жағы бар, жаман жағы бар. Телефонды, мысалы, жұмыстағы адамдар істетсе, пайдаланса, өте жақсы. Бірақ қазір біз 3 сағат отыратын болсақ, 2 сағат 54 минут төртінші телефон шұқылап отырамыз. Ол пайда ма, зиян ба? Жұмыс жоқ, осы шұқылап отыра береді. Қараң, кеше біреу айтады: «Анау, – дейді, – мектепте оқымаған, – дейді, – анау оқу білмейді, – дейді, – ана компьютер шашады», – дейді. Себебі ол шайтанның ең үлкен құралына айналды, шайтанның ең үлкен құралына айналды. Шайтан лайын өзінің бүтін әскерлерін жинады, әскерлерін жинады да: «Ей, менің әскерлерім, – деді, – біз мұсылмандардың ықыласын қайтара алмай қойдық қой. Алла дейді, пайғамбар дейді, оның сахабаларын айтады. Алланы айтқанда, пайғамбарды айтқанда, сахабаларды айтқанда жылайды олар. Олардың махаббатын үзе алмадық. Ей, шайтандар, білесіңдер ме, бізге ақырет жоқ, біз ақырет жоқ, бізге ақырет. Себебі осы адам себепті біз жәннаттан айдалғанбыз. Ең кемінде осы адамды өзімізбен бірге мәңгілік тозаққа алып барайық. Оларды мешіттен қайтара алмай жатырмыз, оларды ораза тұтудан қайтара алмай жатырмыз, оларды мешіт құрудан қайтара алмай жатырмыз, оларды садақа беруден, зекет беруден қайтара алмай жатырмыз». Сонда шайтандар: «Е, онда не істеуіміз керек? Менде бір план бар». Ол қандай план? Олардың ойын ұрлау керек. Қараң, олар құдайды ойламасын, байып жатыр ма, өзім байып жатырмын деп ойласын. Міне, қазір байлардың бәрін қара, зекет берсең, бетіңе қарап күледі. Не ол? Неге мен берем? Неге мен зекет берем? Қараң, көкпар береді, шырылдатып арағын, көкнәрісін шашып тұрып, бұл көкпарını береді. А, мешітке бір тиын беруге жарамайды. Қана, қариялар, бата беріңдер дейді. Өңкей көкнәрге тойған, араққа тойған кәрілер отырады. Ол кайф, ол тынып отыр ол да. Ол оның батасы қайға барады? Оның батасы қайға барады? Оның қандай бата ол? Мешітке келмейді, келе алмайды мешітке. Қараң, ойда бұл ой, рас па? Ойды ұрлап қойды. Азаннан кешке шейін жұмыс істесін ол, азаннан кешке шейін баю үшін жұмыс істесін, оның қатыны да тірлік қылсын, оның бала шағасы да тірлік қылсын, бірақ Алланы ойламасын, пайғамбарды ойламасын, ол Құранды ойламасын. Қараң, азанда тұрамыз, намаз оқитынымыз, намазға мешітке кетеміз, келеміз, ойдың бәрінде жұмыс, жұмысқа бару керек. Жұмысқа кетеді, кешке өліп шаршап келеді, таңға баратын, барып келеді де өліп келеді, телевизорге жатады. Е, сен мұсылмансың ғой, сен бір Құранды ашып оқып, хоп, мейлі, арабшаға күшің жетпейді, қазақшасын оқып: «Ей, бала шағаларым, отырыңдар, сендердің әкелерің менмін, сендер менің перзенттерім, аз ғана құлақ салыңдар», – деп тұрып, екі парақ Құранды әдемілеп, мәнерлеп оқып, біз мұсылманбыз деп айтып қою оңай нәрсе, дұрыс па? Бірақ ешқайсымыз қылмаймыз оны. Оны бала тыңдамайды да оны. «Е, папа, демалшы», – дейді. Ол таза папа болған да ол. Бұл шайтан лайынның ең үлкен программасы ойды бұзып тастау болды. Қараңыз, балада, қызда, келін, баяғы келіндер ұялатын болған, ұялатын болған баяғы келін. Қазір 3 күндік келінде ешкімнен ұялмайды. Себебі ұят ол үйде болады да, ол ұятты адам үйден алады да. Шешесінің алдында да, байының алдында, мейманның алдында телефонмен сөйлессе, бір қолында сыпырғы, өтіріктен өтірік сыпырғы ұстап алады. Бұл деген ой кетті, бұзылды ой. Міне, осыны шайтан лайын өзінің өте үлкен өзінің әскерлеріне бұйырып бітті. Қазір ешбір адам ойланбайды, ұялмайды да. Мен мұсылманмын ғой, менің кітабым бар ғой, неге мен кітап оқи алмаймын деп ойламайды. А енді мен де, альхамдулилланы, төрт ана Ықылас, Палақ, Нас сүрелерін білем деп қояды. Болды, 1000 теңгеміз 2000 теңге болсын деп өліп кетейін деп істеп жатырмыз ғой. Үйде әке істейді, шеше істейді, қыз істейді, келін істейді, бала істейді, бәрі жұмыс істейді. Қараң, үйде әкеміз істеп жатыр ғой деп ешкім тыныш отырған жоқ. Ха, әке шеше пенсия алады, тағы ол бейшаралар оған да тоймай кредит алады. Ха, кредит алады анадан. Бірақ бейшаралар Құранды көбірек жаттап қойса, күнә болады бұларға. Сол Ихлас, Фалақ, Нас сүресі жетті болады. Оны да мына басын бір басып, ана басын бір басып, қате қате оқиды оны. Сонымен өзіні жәннатымын деп ойлайды. Қаяқтан жәннат? А, жәннат оңай нәрсе емес ол. Әшейін біреудің тойына баратын болсаң, а, қандай киінесің, әдемі киінесің, тіптен қалтаңа 1000 доллардан кем тояна болмайды. 500 болса, қарызға аласың. Жүгіріп барып 500 беріп тұр деп 1000 доллар қарызға апарасың. Кім ол сондағысы? Бастығың же болмаса, мысалы, байбатшарақ біреу. Құдайдың алдына қалайша бос баруға ұялмаймыз? Ә, қалай бос барамыз Құдайдың алдына? Мида ештеңе жоқ, көзде Құран жоқ. Міне, осы денеміздің барлығы кімдікі, айтыңызшы, кімдікі? Кімдікі? Көз Құдайдікі, құлақ Құдайдікі, бас Құдайдікі, қол Құдайдікі, аяқ Құдайдікі, тіл Құдайдікі, тіс Құдайдікі, ішек шабақтың барлығы Құдайдікі. Қайсысы сіздікі мен біздікі, айтың? Қайсысы біздікі? Қайсысы біздікі, айтыңыз? Жалғыз ғана нәпіс біздікі. Мынау нәпіс біздікі. Осыны тойдырып өліп бара жатырмыз, осыны өліп бара жатырмыз, бірақ Құран турасында ойлана алмаймыз. Жаңа біреу айтады маған: «Кеше түнде біреуді көрдіңіз бе?» – дейді маған. Не ол? Е, дейді, ана индийский кинодағы ана келін деген бар ғой, дейді. «А?» – десем, ол атын айтып қояды: «Пәленше келді ғой», – дейді. Қаяққа келді? Сөйтсем, бір передачаға келіпті, біздің Қазақстан передачасына келіпті. Мен айттым: «Оның атын сен қаяқтан білесің?» – деймін де. «Е, оны весь Қазақстан біледі», – дейді. Весь Қазақстан. Кейін мен одан сұрап жатырмын: «Сен Муаз бин Жабалды танисың ба?» – десем, «Кім ол?» – дейді. «Сен Салман әл Фариси танисың ба?» – десем, «Е, не деп айтсын, не деп айтсын, кімді айтып айтсын?» – деп жатыр да ол. Көресіз бе, сахабалар білмейді, пайғамбарлар білмейді. Қаяқта бір индийский бір актрисаны маған айтып, басымды ауыртып, бұны весь Қазақстан біледі деп мақтанып қойып жатыр ғой. Весь Қазақстан. Үйдегі әке пайғамбарларды білмейді, сахабаларды білмейді. Үйде кітап оқылмайды, үйде Құран оқылмайды. Қайтып бізде береке болады, қайтып ынтымақ болады? Қане, ойланыңыз да. Кеше бір Ташкенттен бір ұстазымыз келді, Мизахжан Қари деген кісі. Осы кісі айтады: Ташкентте қазір, білесіздер, жағдай өте ауыр Өзбекстанда. Сонда бір әйел өзінің сіңілісінің, ағасының, інісінің 5 жасар балдарын алып, 5 жасар балдарын алып, 3 жылда қари қылыпты. 8 жасында қари қылған. Әйелдерді айтып отырмын. Бір әйел, простой бір әйел, өзбектің простой бір әйелі өзінің сіңілдерін алып, мен оларда, мысалы, үлкен үлкен медресе болғаныменен, басқа да оқыта алмайды. Әйелдер өстіп 5 жасар бала, өзіңнің балаңа қарай алмайсың ғой, өзіңнің туған балаға, а, қарай алмайсың. Ол біреудің баласын алып, 5 жасар бала деген. Бұл ақиқа пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сүннәті муаккадасы. Пайғамбар саллаллаху алейхи бұны қылған. Бұл да өте үлкен бір береке бар. Балаңызды өстіп тәрбиелеуменен бірге, оған сол әйеліңіз емізетін уақытында оны тахаратпен емізеді. Қараң. فما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздерге нені келтірген болса, оны алыңыздар. Пайғамбар саллаллаху алейхи сіздер неден қайтарған болса, қайтыңыздар деді. Пайғамбар алейхиссалам бір хадисте амал қылған. Қараңыз, Құнанбайдың шешесі Құнанбайды дәретсіз емізбеген. Қараң, дәретпен емізген Құнанбай, а? Неше жылдар өткен болса да, қазақтың әлі тірі атасындай болып тұр. Бір ғана хадисіне амал қылуменен. النظافة شطر الإيمان еді, тазалық иман жартысы еді. Тахаратсыз Құнанбайды емізбеген. Сол тахаратсыз емізбегеннен Абай туылды Құнанбайдан. Қара, Абайды білмейтін қазақ жоқ. Бір ғана хадиске амал қылуменен Құнанбай да, Абай да бүтін қазаққа ата болды, баба болды, дана болды. Қараңыз, ал біз айтып жүрген қайтарылған арақ пен құмар, бұл палдардың барлығы ше, бұған ергескендер қор болды, қор болады. Бірақ Аллах субхана тағала, пайғамбары келтірген нәрсені кімде кім ұстайтын болса, ол әзиз болады, ол қор болмайды. Дүниеде олардың дәрежелері өте ұлық болады, себебі ислам адамзатты ұлық қылу үшін келген. Абу Зарил Ғифари деген ұлық сахаби кирам болған. Абу Зарил Ғифари деген. Бұл Абу Зар Ғифари ислам келуден алдын арабтардың ішінде бұттарға табыну, бұттарға құлшылық қылу, бұттарға құрбандық қылу деген нәрсе өте қатты дамыған. Олардың Кабаның ішіне құдайлары болатын, 360 құдайы болатын. Тіптен олар үйлеріне де құдайлар кіргізіп алатын. Абу Зар Ғифари да бұл сол Ғифар деген рудың, Ғифар деген рудың үлкен көсемі болған. Өзі өте батыр адам болған, өзі қарақшы адам болған бұл. Яғни Жібек жолы дейді. Сол уақытта Мекке менен Шамның арасы олардың керуен жолы болатын болған. Ғифар деген ру Мекке менен Шамның ортасындағы ел еді. Ар жаққа, бер жаққа өткен керуеннің барлығын тонайтын қарақшы болған Абу Зар Ғифари. Бұл адам өзінің құдайына келіп сыйынатын. Ей, жаратушым, ей, ризық берушім, сондай жалынатын. Сөйтетін, тәтті тәтті тамақтарды алдына қойып, тәтті тәтті суларды алдына қойып кететін. Бір күні келіп қараса, түлкі ауқаттың бәрін жеді, үндемей тұрды. Сөйтті де, аяғын көтерді де, ыдысқа сиіп кетті. Айналып кетті, құдайының жаңағы ескертішімен құдайының да үстіне сиіп тастады. Ох, деді да, сәл басы істейін деді. Қой деді да, ертесіне тағын тамағын әкелді, суын қойып, қарап береді, жаңа түлкі тағын келді. Ауқатын жақсылап жеді, ыдысына жақсылап сиді, үстіне шаптырып тастады. Ет, ет. Өз ауқатын қорғай алмаған құдай қандай құдай бұл? Өзінің үстіне сиіп тастап жатыр, сиіп жатқан түлкіні қуа алмаған құдай қандай құдай болады бұл деп тұрып, өз ақылыменен құдайды тапқан қарақшы Абу Зарил Ғифари болған. Бұттың бәрін быт-шытын шығарып тастады, мен жалғыз құдайға ғана сыйынамын деді да. Әлі пайғамбар алейхисалам келмеген. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам келген уақытында бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдына келіп дінді қабылдады. Дінді қабылдаған уақытында: «Е, Алланың пайғамбары, – деді, – неге де біз ақиқатты жасыруымыз керек? – деді. – Кімнен қорқамыз біз? – деді. – Мен қазір Меккеге шығамын да, – деді, – мен куәлік беремін Алланың барлығына, бірлігіне, Мұхаммед оның елшісіне деп айтамын», – деген еді. «Айта бер», – деді. Сөйтіп шықты. Қараса, Меккенің мүшриктері, әкімдері, байлары отырып еді. «Ей, Мекке мүшриктері, мен, – деді, – Абу Зармын, – деді, – Ғифар руынанмын, – деді. – Мен бүгіннен бастап мұсылман болдым. Ашхаду ан ла илаха иллаллах уа анна Мұхаммад расулаллах». Бұны меккеліктер көріп, ұрып дап-даласын шығарды. Сөйтіп Абу Бәкір Сыдық ажыратып алды. «Ей, бұл Ғифар руынан, бұл сендердің керуендерің өтетін жерден, бұл ертең бұның руы сендерді тірі қоймайды», – деп зорға сақтап аман қалды. Екінші күн шығып, сөйтіп айқайлады. Үшінші күн де солай шығып айқайлап, ақыры өзінің еліне кетті. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Мединеге барған уақытында бұл кісі де Мединеге барды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламменен өте үлкен соғыстарда бірге болған бұл кісі. Бұл кісі сондай батыр, даусы жуан адам болған. Тіптен бір күні Белал ибн Раббах разиаллаху анху екеуі ерегісіп қалды да, Белал разиаллаху анхуды боқтап жіберді: «Ей, қара қатынның баласы», – деп. Сөйтіп еді, Белал разиаллаху анху қатты қапа болды да, пайғамбар алейхиссалам алдына барып: «Ей, Алланың пайғамбары, ана Абузар, – деді, – мені қара қатынның баласы деп жаман кемсітті, жаман қатты қапа болып қалдым», – деген еді. Пайғамбар алейхиссалам ашуланды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өте көркем мінезді адам болған. «Ей, Абузар, – деді, – мен сені бұндай адам деп ойлаған жоқ едім, – деді. – Сенің ішіңде надандықтан болған жамандық бар екен», – деді. Қараң, «Надандықтан болған жамандық бар екен, сенің иманың әлі толық болмапты», – деді. Міне, біз қазір 10 жылдан бері намаз оқып жатырмыз. Е, аузымыз ғибаттан тыйылмайды, ә? Боғауызды ең бірінші атаймыз. Боғауыздан тыйылмайды аузымыз. Қараңыз да, «Бұл надандықтың белгісі», – деді. «Ей, Абузар, сенде надандықтың бір белгілері бар екен, әлі кетпепті, сенің иманың толық болмапты», – деді. Сонда Абузар өте үлкен батыр адам жатып алды да: «Ей, Билал, – деді, – ана қап қара аяғыңмен, – деді, – менің бетімді баспасаң, мен тұрмаймын, – деді, – Аллаға қасам», – деді. «Е, қоя, – деді, – баспаймын», – деді. Сөйтіп еді, арабтар айтты: «Жоқ, – деді, – бұл тұрмайды, мынаның бетін бас», – деді, «анау ант ішіп қойды», – деді. Сөйтті де, қап қара аяғыменен Абузардың бетін басты. Ха? Себебі мұсылман сол уақытта пайғамбар алейхиссаламның асхабтарында тәкаппарлық деген нәрсе болған жоқ. Е, біз өліп кетпейсің бе дейміз, ә? Өліп кетпейсің бе? Қараң. Себебі мұсылман адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам алып келген нәрсені барлығын алу керек. Пайғамбар алейхиссаламның мінезімен мінездену керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам нені келтірген болса алып, неден қайтарған болса, біз қайтуымыз керек. Біз сонда ұлық адамдарға айналамыз, сонда біз әзиз адамдарға айналамыз. Бірақ өкінішке орай болсын, бұл нәрсеге мән бермейміз. Жүрегіміз со дәрежеде тар, тіптен әке шешемізге де кек ұстаймыз, туған туысқандарға да кек ұстаймыз, тіптен өзіміздің бауырларымызды да көре алмаймыз. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам «Көркем мінезбенен, – деді, – көркем мінезбенен адам күнімен ораза тұтатын, түнімен тахаджуд намазын оқитын адамның дәрежесіне жетеді», – деді. Немен? Көркем мінездікпенен. Көркем мінездікті адам жастайынан үйретеді балдарға. Енді үлкейіп қалдыңыз, пайғамбар алейхиссаламның өмірini оқып, тарихını оқып, сахабалардың тарихını оқып, соменен адам өзіне көркем мінездендіруге әрекет қылуы керек. Бірақ 3 күн мешітке барып, бәріміз молда болып біткенбіз. Анама о бола береді, анама ол да бола береді, мынама олам. Жоқ, сен кімсің өйтіп патуа береді? Момын мұсылман адам ең бірінші Аллахтан қорқу керек. Аллах субхана тағала мына Бақара сүресінде келтіреді: Астағфиру билла, алиф лам мим, заликал китабу ла райба фи худа лил муттақин. Алиф лам мим, бұрын үш әріпті хуруфы мұқаттаа дейді, мағынада үзілінген әріптер. Заликал китаб, бұл Құран, яғни сіздің үйіңізде текшеде тұрған, сервантта тұрған, о шаң тиместен бұл кілемнің үстіне қойып қойған бұл Құран, бұл Құран, ла райба фи, оның ішінде нәрсе оңай емес қой. Біздің имамдар да жүр ғой, мысалы, бес адам оқыта алмастан, бес адамға сабақ бере алмастан, ол 3 жылда қари қылған. Қараң, қариды білесіздер, а? Құранды полный жаттап шыққан да. Қараң, сөйтіп кейін жаңағы әйелге айтыпты: «Не, мына балдарды өлтіресің ғой бұл». Сөйтсе, 5 жастан 8 жасқа шейін бала бүтін дүниенің білімін көтерер екен. Бүтін де жалғыз ғана Құран емес, бүтін дүниенің білімін меңгереді екен да. Себебі алдыңғы үлкен ғұламалардың бар 14, 12 жасында ғалым болып біткен олар да, уже ғалым болып біткен. Біз 60-қа келгенде намаз оқимын деп тұрып, енді адам болам деп жүрміз да енді. 60-қа келгенде тағын бала шағаны үйлендіріп, беймалал дейді. Бітесің да сонымен, бала шаға да бітеді, сен де бітесің. Амин Аллахым. Е, басыңа сабақ кірмейді, көзің көрмейді, отырсаң тұра алмайсың, тұрсаң отыра алмайсың, мәңгүрт болып қаласың да, тіптен бала шағаның атын да өзгертіп жібере бересің. Анаусы қалай, мынаусы қалай екен. Мидың бәрі кетіп бітесің уже. Қараң. Сіз бенен бізді Аллах Субхана Тағала еркек қылып қойғанда, еркек қылғанына шүкірлер болсын да. Сан санақша шүкірлер болсын. Бірақ өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек те біз. Өзіміздің қызметімізді орындауымыз керек. Бұл қандай қызмет? Қараң, міне шайтан ләйін өзінің бүтін программасын орындап, іске асырып жатыр. Міне компьютері болсын, интернеті болсын, басқасы болсын. Кемен бір жігітке айтып жатырмын, бұл интернетте ең кемінде неше сағат отырасың десем, 2 сағат отырамын деп жатыр. 2 сағат интернетте отырамын дейді. Ох, көп отырар, бұл еш нәрсе емес қой дейді. Сонда менің достарым бар дейді, 7-8 сағат интернетте отырады дейді. Қараң. Астағфируллахил-азим. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун дейді. Ей иман келтірген бенделер, Аллахтан шынымен қорқыңыз, мұсылман болып өліңіз, кәфір болып өлмеңіз дейді. Қараң. Аллахпен, яғни бұл зикір деген нәрсе Алламен болған байланыс үзіліп, ана жаңағы интернет деген бәлеге полный кіріп кеткен уақытта өлім келетін болса, ол кәфір болып өледі. Жүрек Алладан үзілінген уақытта, Алладан зикірден үзілінген уақытта адам өлсе күфір болып өледі. Ода иман болмайды. Ол имансыз өледі. Қараң. Аллах Субхана Тағала иман келтірген бенделер, Аллахтан шынымен қорқуда қорқыңыз. Мұсылман болып өліңіз, кәфір болып өлмеңіз деп жатыр, қараңыз. Бір ғана Аллах Субханала Тағала қайтарған харам жұмыстан адамдар соны адал деп істеуменен қанша-қанша үлкен пәлекетке жолықты. Құмарды білесіздер, мына картошниктер болған. Баяғыда мен Қырғызстанда оққам. Сонда Қырғызстанда біздің бір көршіміз тұратын еді. Бәрі жылап шықты, ай хай, шуйхай болды. Қайран қалып шықтық. Онда ол уақытта 87 жыл, мен әлі есімде. Сол бір 7 ноябрь ма сонда болу керек, Аллах алым. Шықсақ, бір жігіттер сонда бір анау 24 машинамен келді. Келді, ананың үйінде жаңадан түскен келін бар да, жаңадан түскен келінді алды. Тағы ана мына сөйтті, адамдар көрді, адамдардың бәрін боқта-боқта жіберді. Ана жас-жас келінді алды да, баласы шыңғырып қалды. Бұл не болып жатыр, түсінбес. Сөйтсек, үйдегі әкесі құмар ойнаған ақшаның бәрін тіккен, үйді тіккен. Сөйткенде жаңадан түскен келінді де тігіп жіберген. Бала шыңғырып қалды. Құмар бұл олардың өздерінің ойындары. Қараңыз, бейшара бір бейшара келін кетті, ұтылды, үйін тігіп жіберді. Үйін тігіп жіберген адамдар бар. Алла Субхана Тағала бұны харам қылып қойған да. Бұ да береке жоқ. Арақты айтып жатырмыз, бұның да харам. Бұл арақтан ешкімнің мүйізі шыққан жоқ, ешкім береке тапқан жоқ, ешкім бір рахмет алған жоқ та. Алла қайтарған нәрсенің барлығында осындай өте үлкен бұзғыншылық бар. Худал лил муттақин, худал лил муттақин, ол Аллахтан қорқушыларды тура жолға бастайтын кітап дейді. Неге біз тура жолға бастамай жатыр бірақ? Неге бізді тура жолға бастамай жатыр? Қараңыздар, неге? Құран өтірікші ма, Құдай өтірікші ма, пайғамбар өтірікші ма? Астағфируллах. Ішкеніміз арақ, сөйлегеніміз өсек, ғайбат, өлтіргеніміз адам, барған жеріміз құмар. Неге? Себебі бұл жерде Худан лил муттақин. Бұл тура жолға бастайтын кітап. Кімдер десе, мұттақиндер деп ажыратып қойып жатыр Аллах. Мұттақиндер, Аллахтан қорқушылар. Аллахтан қорқушылар кімдер десе, аллазина юъминуна бил ғайб дейді. Ол ғайыпқа иман келтіргендер, бұл мұттақин. Намазын мына жерде тарс етсе оқып алып, ана жерге барып ұрлығын қылады деген емес ол. Мына жерде Құранды оқып алып тұрып, сыртқа шыққаннан кейін біләт сіләт деп жүретіндер емес бұлар мұттақин. Қараң, ол намазды әшейін соқыр тауыққа ұқсап отырып отырып оқыды, шығып кете берді ол. Қараң, мына жерде намазын оқып тұрып, ана жерге барып кредит алып, процентке ақша беріп, ақша алатындарды мұттақин демейді. Мына жерде намазын оқып алып тұрып, ана жерде доп баспа, көп баспа барып тұрып отыратындарды айтпайды мұттақин деп тұрып. Мұттақин деп тұрып, ғайыпқа иман келтіреді. Ғайып не ол? Иманда жеті нәрсе парыз. Алланың барлығына, бірлігіне, оның ешқандай шерігі жоқ екендігіне. Бірақ біз біресе Алла дейміз, біресе пир дейміз, а? Пірім дейміз, дұрыс па? Немесе Али дейміз. Ойбай әулием деп қоямыз, ойбай әруақтар деп қоямыз. Әй, біз иман келтірдік қой Алланың барлығына, бірлігіне, оның ешқандай шерігі жоқ екендігіне. Ол бүтін барлығы нәрсе қадір құдіретті, бүтін мүлік, бүтін патшалық, бүтін салтанаттың барлығы жалғыз оныкі екендігіне иман келтірдік қой біз. Қараң, біз және оның періштелеріне иман келтірдік. Періштелер нұрдан жаратылынған. Періштелер нұрдан жаратылынған. Олар күнә қылмайды. Олар сол періште болып жаратылынған күнінен бастап, қиямет күніне шейін сәждада, рукуде тұратын періштелер бар. Қиямет күні болған уақытында сәждеден тұрып, е Аллахым, саған болған құлшылығымда жалғаулық қылған болса, мені кешір деп жылайды олар. Қараң, жаратылынған күннен бастап сәждеде тұрған олар. Қиямет болғанда тұрып жылайды, е Аллахым, саған болған құлшылығымда жалғаулық қылғаныма мені кешіргін деп жылайды. Аллах Субхана Тағала Раббаниларды Құранда келтіреді. Раббана ғфир лана зунубана ва исрафана фи амрина ва саббит ақдамана ваңсурна алал қаумил кафирин деп жылайтын болған. Раббанилер деген бұлар, бұлардың үйі болмаған. Бұлардың бала шағасы болмаған. Бұлар Пайғамбар алейхиссалам мешітінде отыратын ибадатшылар болған. Қараң, олар жихад болса, ең бірінші жихадқа шығып кететін болған. Ең үлкен жихадқа солар шығатын болған, раббанилер шығатын болған. Тіптен олардың сондай қарны ашып кеткендігінен бүгін бізді үйіне бір адам шақырып тамақ берер ме екен дейтін болған. Олар күнімен Құран оқитын болған, күнімен олар ораза тұтатын болған, түнімен Алладан жалынып, жалбарынып дұға қылып тұратын болған. Солар енді былай деп дұға қылып жатыр. Раббана ғфир лана зунубана ва исрафана. Аллахым, біздің күнәларымызды кешірген. Біздің исрап қылып қойған уақыттарымызды кешірген. Қараң, оларда қандай исрап бар? Өзіңіз ойлаңыз. Олардың ауқат жеуге уақыты жоқ. Тіптен ауқаты жоқ олардың да. Сізбен бізге ұқсап тұрып, 3 күн намаз оқып тақуа, құдай тамақтарда барып тұрып, қасықтың ұшымен ауқат жеп қоятын. А? Таратып атқан діні жоқ, таратып атқан қызметі жоқ. Бірақ төре, ойбой, өйтіп патшада отыра алмайды. Бірақ олар сондай болған, жихадқа бірінші шығатындар болған. Аллах Субхана Тағала бұйырған бүтін амалдарды ең бірінші орында тұратын болған. Қараңыз, солар, Аллахым, біздерді күнәларымызды кешірген. Қараңыз, исраф, исраф қылғанымызды. Исраф деп тұр, сарып қылу, бекер уақытын сарып қылу. Олар сарып жоғады. Раббана ғфир лана зунубана ва исрафана фи амрина. Саған құлшылық қылатын, сенің әміріңе бойсынатын жұмыста исраф қылғандығымызға бізді кешірген, бізге нұсрат берген, дұшпандардың үстінен, кәпірлердің үстінен бізге жеңіс берген деп жылап дұға қылатын раббанилар болған. Міне осындай қараңыз, мұттақиндер аллазина юъминуна бил ғайб. Олар періштелерге иман келтірген. Хасан Басри рахимахумалла мешіттен шығып келіп жатса, жолдастар, о, келіңіз, келіңіз, бір шашлык жейік десе, келіп сол жерде енді уағыз айтайын деп жатса, ей, Хасан, қойшы. Мешітте де уағыз, ана жерде де уағыз деп бір Адамға ұқсап тамақ жейікші дейді да. Сонда астағфируллах лазим. Сендер екі желкелеріңде тұрған періштеге сенбейсіңдер ме дейді, қараң. Екі желкелеріңде тұрған періштеге сенбейсіңдер ме сендер дейді. Қараң. Міне, біз екі желкемізде періштелер бар. Бүтін амалымыздың бәрін жасады. Кеше мына Жетісай деген жерге барып қалдық, сол жерде бір кісі айтады, қазір менің алдыма, дейді, бір адамдар келген, дейді, мен одан шошып отырамын, дейді. Неге шошып отырасың? Мен ана мына нәрсе істемеймін, дейді да. Неге десем, ананың алдында, дейді, диктофоны болуы мүмкін, дейді. Диктофон. Ол диктофонды сағаттың ішінде де қояр екен, әртүрлі қояр екен да. Мен айттым, мен оны өшіріп жіберсе болатын шығар деп жатырмын да, сол диктофондағы нәрсені. Енді оны өшірсем, ол үлкен ақшамен өшірсе. Мен айттым, бірақ бір нәрсе бар, өшпейтін нәрсе бар. Не ол? Мына екі желкеңізде кераман катибин бар, оларды өшіре алмайсыз. Мына кераман катибин айтып жатқан сөзіңіздің барлығын, шын, өтірігін, бәрін жазып тұрады. Қараң. Міне, екі періште бар. Біз біреудің диктофонынан, біреудің видеокамерасынан қорқып отырамыз. Бірақ мына екі періште, бұл анық бұл. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Шаңның мөлшеріне жақсылық қылсаңыз, жақсылығыңыз көресіз. Бұл жазады періште. Шаңның мөлшеріне жақсысы, жақсылығыңызды жазып қояды. Шаңның мөлшеріне жамандығыңызды көресіз. Жамандығыңызды жазып қояды. Бұдан қашып құтыла алмайды екен. Ғайыпқа иман келтіруде өте өзімізді жақсылап дайындайық. Біз адамдар көрсін деген әдетке өте бір қызығатын болып қойғанбыз да. Сол намаз оқып жатқанымыз адамдар көрсе, ораза тұтқанымызды көрсе, о қызмет жоқ, бізді Аллах көрсін деген түсінік болсын. Аллах бізді білсін. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламнан Жабраил амин ихсан дегеніміз не деп сұрады? Ихсан дегеніміз сен Аллахты көріп тұрғандай құлшылық қылуың. Сен егер Алланы көрмесең, Алла мені көріп тұр деп құлшылық қылуың деп қойды. Қараң. Аллах бізді барлық жерде көреді, ағайындар. Біз курортта болайық, Ташкентте болайық, баняда болайық, бізді Аллах көріп тұрар. Одан ешкім қашып құтыла алмайды, ешкім қашып құтыла алмайды. Құмарбаздың алдында болса құмарбазбен, алқашпен болса алқашпен, молдамен болса молдамен, жоқ, барлық жерде бір болуға әрекет қылу керек. وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Олар намаздарын оқиды. Намазға өте қатты қатал болу керек мұсылман адам. Қараң, мұсылман адам намазға өте қатты қатал. Сәл Алланың хидаяты келетін болса, Аллахтан қорқыңыз, намазыңызды бастаңыз. Намазды бір оқып, бір тастауға әдеттенбеңіз. Намазды жалғыз Аллахтан қорқып, Аллахтан үміт қылып оқыңыз. Қараңыз. Сахабалар намаздарға қандай қатты мән берген, олардың дуалары қабыл болған. Біз айтамыз, намаз оқимыз, оқимыз, дұғамыз қабыл болмайды. Демек, тахарат дұрыс емес. Тахарат дұрыс болатын болса, намаз дұрыс болады. Намаз дұрыс болса, дұға қабыл болады. Қараң. Қараңыз да, қазір жер жүзінде неше миллиард адам бар қазір? 7,5 миллиард адам бар, а? 7,5 миллиард адам бар. Мұсылмандар қазір 2,5 миллиардтан асып қалды. Бірақ барлық жерде мұсылмандар қор. Барлық жерде мұсылмандар аяқ асты қылынып жатыр. Барлық жерде мұсылмандардың ақысы өтелінбей жатыр. Неге? Мұсылмандардың өздері өзі оқитын Құранға амал қылмайды. Мұсылман деп айтамыз, бірақ Құран оқи алмайды. Оны үйренуге де әдет те қылмайды. Қараң, Құдай тамақ десең қалмайды. Той десең қалмайды. Молдаға барып Құран оқуды үйрен десең, уақыт таба алмайды. Сабаққа уақыт таба алмайды. Ол бос болса ғана болады. Егер жұмысы болса, сенің сабағың да керек емес. Егер жұмысы қайнап тұрса, сенің намазың да керек емес. Жұмысы алға шауып тұрамыз, сен жамағатың да керек емес. А? Алланың парыздарын біз арқаға қойған екен, Аллах бізді қайтып әзиз қылады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның дәуірінде Византия деген үлкен империя болды. Екіншісі Рум деген өте үлкен империя, Фарс империясы болды. Қараңыз. 20-25 жылдың арасында жердің жарымын мұсылмандар биледі. Жердің жарымын мұсылмандар билеген. Қараңыз. Адамдар қала мен қаланың арасында түйемен жүрген, қарақшы болған емес. Қараң. Қарақшылар болған емес. Ұрлық болған емес. Үлкенді құрмет қылу, кішіні іззет қылу деген нәрсе сол дәрежеде күшті болған. Омар ибн Хаттаб разиаллаху анху өзінің қызметшісіменен Шамға барған уақытында бірде Омар мінген кезекте түйеге, бірде қызметші өстіп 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 келген уақытында түйені жетектеу Омар ибн Хаттабқа тиеді. Қызметші түйенің үстінде отырады да, бүтін барлық Омарды күтіп отырады. Омар түйені жетектеп кіріп кетеді. Құл түйенің үстінде отыр. Қай дәрежеде болған? Олар бір-біріні Аллахтан қорқуменен сыйлаған. Аллахтан қорыққан бенде қиянат қылмайды. Қазақ бекерге айтпайды, Құдайдан қорықпағаннан қорқ. Құдайдан қорықпағаннан қорқ. Жаңа бір ағамыз айтады, қазір жұмыс істеу де қиын болып кетті. Ананы арқаңа қойып қойған, мынаны арқаңа, анадан құтылсаң мынаған түсесің, мынаған түсесің, мынаған түсесің да, түсесің деп жатыр да. Уже өзі істеп жатқан жұмыстан өзі жеркеніп жатыр. Өзінің жолдасынан өзі жеркеніп жатыр. Мұсылман адам ондай болмайды. Мұсылман адам біреудің ақысын жемейді. Мұсылман адам біреуге өзінің ақысын да жегізбейді да. Қараң. Зайд ибн Хайр деген Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның дәуірінде сондай бір адам бар, Зайд ибн Хайр. Бірақ ол бірінші Зайд ибн Хайл болған, аттың Зайды деген өте мықты адам болған бұл кісі. Бұл ислам келуден алдын да өте жақсы адам болған. Жомарт адам болған. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, кімде кім исламға келуден алдын жақсы адам болатын болса, жомарт болатын болса, исламға келгеннен кейін де оның жақсылығы көп болады деген. Қараң. Исламға келуден алдын ғырт ана алқаш бір тайынсыз болатын болса, ол исламға келгеннен кейін ешпенен жарытпайды ол. Сол өтірігі оның қанына, тамырына жабысып қалады ол ше. Осы Зайд ибн Хайл бір хикаяны келтіреді. Мәдинеде өте қатты ашаршылық болған. Содан жаңағы бір адам өзінің бала шағасынан бір ауқат алып келейін енді деп тұрып, жолға шығады, жолға шығып кетеді. Жолға шығып келіп қараса, бір әдемі түйенің баласын көріп қалады. Сонда қатты қызығады, өте бір әдемі. Енді оны алып кетейін деп жатса, оған тиіспеген деген дауыс естіді. Сен алға кете бер, алға, алға кете бер дейді. Оны тастайды, алға кетеді. Алға кетіп қараса, қараса, үлкен бір қора. Түйелердің, жылқылардың қорасы. Сөйтіп, оның сәл ар жағында бір киіз үй тұр. Бірақ ол теріден жасалынған, ана мұнша кедей-педейдің үйі емес, өте үлкен бір байдың бір теріден жасалынған бір киіз үйі тұрды. Кейін жайлап кім бар екен деп қараса, бір шал отырды. Бір кәрие шал отыр. Содан оған қарап, қайран қалып отырып, бұл жақтан көтер, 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 көтер. Кел, қараса бір атта дәу бір адам келіп жатыр, дәу бір адам келіп жатыр да. Түйелер айдап, екі адамы бар, қолы бар түйелерді айдап алып келіп жатыр. Сөйтіп қораға әкеп қамады. Сөйтіп бұл жаңағы шалдың жанына барып тығылып отырды. Сөйтті де анау кісі келді де шатырға, неменеге ішіне кіріп, киіз үйге қарады да, ішінде әкесі отыр. Әкеме тез түйені сауып, сүтін әкеп беріңдер деді. Сүтті әкеп ана қызметші әкеп қойды. Сөйтіп еді, ана шал бір ұрттады да қойып қойды. Анау енді жолдан келген, аш болып келген, енді жайлап ішіп қоя салды оны. Сөйтіп қойып қойды. Сөйтіп қызметші келіп қараса, ана шал кесесіндегі сүтті ішіп қойған. Ох деді да, кесені алып шықты да: «Е, әкеңіз жақсы болып қалыпты, сүттің бәрін ішіп қойыпты», – деді. Сөйтіп еді, онда тағы бір кесе алып келіңдер деді. Тағы бір кесе алып келді. Сөйтіп еді, оны да бір ішіп қойып қойған еді, анау ананың жарымын ішкенін біліп қоймасын деді да, аз ғана қалдырып қойып қойды. Сөйтіп анау келіп қалып қараса, аз ғана. «Е, – деді, – әкең вообще жақсы болып қалыпты», – деді. «Аз ғана қалдырып». «Ох», – деді да, жүдә бір қуанып кетті да, бәрі сол жерде жатып ұйықтады. Содан жаңағы жолдан келген адам орнынан тұрды да, түйенің үлкеніне, еркегіне мініп алды да, сөйтіп түйенің 100 түйені ертіп алып кетті. Сөйтіп бір кезде кетіп бара жатыр еді, арқасынан бір үлкен бір құс көрінгендей болды. Қараса, жаңағы атта келген адам айқайлап: «Ей, тоқта!» – деп жатыр. «Ей, тоқта!» – деп жатыр да. «Тоқтағын сен», – деп жатыр. Сөйтіп еді, айтты: «Тоқтамаймын». «Ей, ана түйені бәрін қайтар қойсайшы», – деді. «Е, – деді, – менің, – деді, – бала шағам аштан өліп бара жатыр», – деді. «Мен, – деді, – бала шағам не деп барамын?» деген еді. «Сен, – деді, – маған қара», – деді. «Ана қолыңдағы түйенің жібін, – деді, – қарағын», – деді. «Үш түйін бар», – деді. Байлау үшін үш түйін бар да. «Соны былай қолың шығарып ұстағанда, мен сені қалай ұстайтынымды көрсетейін», – деді да. Бірінші оқ атқан еді, бірінші түйінге тиді. Екінші оқты атып еді, екінші түйінге тиді. Үшінші оқты «Көрдің бе, – деді, – мергендігімді?» – деді. «Қазір тоқтамасаң, – деді, – сені де атып өлтіремін», – деді. Сөйтіп тоқтады. Қорқып кетті енді. Сөйтті да, түйенің бәрін қайтарды да, жаңағы ұрыны өзінің арқасына мінгізіп алды. Сөйтті де, кетіп бара жатыр. Сөйтіп айтты: «Сені не қылатынымды білесің бе?» – деді. Енді біліп бара жатыр, енді өзі ұры. «Енді мен жаман қыласың ғой», – деді. «Енді сенің атыңның бәрін ұрладым, үйттім, бүйттім, енді білем мен сені. Сен мені жаман қылатыныңа мен жақсы біліп кетіп бара жатырмын», – деп еді. «Сен жақсы ниет қылсай», – деді. «Неге?» – деді. «Е, – деді, – сен менің, – деді, – әкемнің қонағы болдың ғой», – деді. «Мен саған, – деді, – мына түйені беріп жібередім. Егер мына түйенің бәрі менікі болған деді, деді. Мен саған бұның бәрін беріп жіберген болар едім», – деді. «Бірақ бұл менікі емес те», – деді. «Мен жақында өте үлкен бір жерге соғысқа барамын», – деді. «Сол жерден, – деді, – егер олжа түссе, – деді, – саған жететін нәрсені беріп жіберейін», – деді. Сонда жаңағы адам арқасында отырған ұрының өзі: «Сен Зайд ибн Хайлсың ба?» – деді. Бұның жақсылығы бүтін арабтарға тарап кеткен еді. Бұндай жақсылықты ешкім істей алмайтын еді. Міне, сіз бен біз де істей алмаймыз. Егер үйімізден 100 түйе емес, бір мысықты ұрлап кетсе, оны ұстап алатын болсақ, оны жақсылап басын жұлып, немесе қамап, бір мысықты бір сиыр қылып көрсетіп, бірақ ол адамдарда исламға келуден алдын адамгершілік табиғаты өте күшті болған. Қараң, «Сен менің әкемнің мейманы болғансың» деп тұрып, оны кешіріп отыр. Қазақ бекерге айтпайды да: әкең өлсе өлсін, көзің көрген өлмесін. Сол үшін Аллах субханала тағала баршамызға хидаят берсін. Міне, осы намазға өте қатты болайық. Айнаса, міне, енді күннен күнге намазға тұру ауырласа береді. Дұрыс па? Бамдатта қаза қылулар көбейе бастайды. Бамдатқа ұйықтап қалулар көбейе бастайды. Себебі біз қысымен аюға ұқсап ұйықтап-ұйықтап шықтық енді. Раса ұйқыға тойдық, енді ұйқы қысқарып жатыр. Бас ауру басталады. Себебі 2-3 шейін телевизор көреміз де біз. Сөйтеміз де, 6-да тұру қиын да ол. Намазды оқу үшін, намазымыз толық болу үшін, азанда ертерек тұруымыз үшін ертерек жатып, әлбетте, аз ғана бір уақыт болса, бір көз үшін демалу. Не үшін? Намаз үшін. Намаз үшін. Мына дүниедегі бейнет, мына дүниені табу үшін жүгір жүгір ел өліп қалмайық. Намаздың бәрін қаза қылып, намазға тұрмастан өліп қалмайық. Бәлкім, намазымызға өте қатты, қатал болайық. Аллахтан сұрап тұрайық. Себебі уламалар айтады, қайсы бір адам бамдат намазына 3 рет әдейі, 3 рет әдейі тәрк ететін болса, Аллах оның жүрегіндегі иманды алып қояды деді. Қараң, ықылассыз болып, адамда ықылас болмай қалады адамда. Оның ықыласы, оның дуасы қабыл болмай қалады. Аллах субхана ва тағала оларға ризық қылып берген нәрсені олар адамдарға тарқатып береді. Зекет береді бай болса, садақа береді, егін егетін болса, үшір береді. Қараңыз, мұсылман адам байыған жақсы. Мұсылман адамдар бай болсын. Мұсылман адам бай болса бар ғой, ол өте жақсы болады. Неге? Оның зекеті болады, оның садақасы болады. Мұсылман адамдар көп бай болсын. Қараң, ол мешіт салады, медресе салады ол, қараңыз. Мұсылман адамдар бай болсын. Олар жетімдерге жәрдем береді. Үйлене алмағандарды үйлендіреді, тұрмысқа шыға алмағандарды тұрмысқа береді. Қараң, мұсылман адам бай болсын, ол жомарт болсын. Қазір мысалы дүниеде сонда бір ақымақтар бар, олар өте қатты байыды. Сол дәрежеде байуының арқасынан дүниені жоқ қылатын құралдар шығарып жіберді. Ақымақтықтан өте сақ болу керек. Иса алейхиссалам, бұл кісі Масих алейхиссалам деп танылған. Себебі бұл кісінің уақытында медицина өте қатты дамыған. Соқырлардың көзіне дем салып тұрып, бір рет көзін шипашы, көз ашылатын болған. Құлағы керілердің құлағына дем салса, құлағы ашылатын болған. Тіптен Аллахтың рұқсатыменен өліктерді тірілтірген. Содан бір күні Иса алейхиссалам бір ақымақтарды көріп қашып кетеді. Сөйтсе арқасынан сахабалары келіп, сіздің қанша-қанша соқырды емдегендігіңізді көрдік, кәрілерді емдегенді көрдік. Өлгендерді тірілтіргендігіңізді көрдік. Ана неге ана ақымақтардан қашып кеттіңіз деді. Себебі бұл ақымақтарды Алла қор қылып қойған деді, бұларға шифа жоқ деді. Қараң, ақымақтарға шифа жоқ деді. Сосын мысалы бізде де қазір қанша-қанша жастарымыз бар, ақымақ жастарымыз шығып қойған. Алла сақтасын. Мұсылмандардың бірлігін бұзып атқан жастар бар. Мұсылмандардың бірлігін бұзып атқан, мұсылмандардың киімін киіп алып тұрып, мұсылмандардың арасын тоз-тоз қылып атқан ақымақтар бар. Намаз оқып жүреді, ата-анасын құрмет қылмайтын ақымақтар бар. Намаз оқиды, ағайын туған туысқанмен араласпайтын ақымақтар бар. Одан пайғамбарлар қашқан, сіз менен біз кімбіз? Біз өзімізді көбірек тәрбиелеуге, көбірек өзіміздің білімімізді арттыруға, өзімізді көбірек шыңдауға әрекет қылуымыз керек. Мына альхамдулилля, мына осы мешітте екінші рет біз ақиқада отырмыз. Міне осы жердің жамағаттары, үлкен жамағаттарының көпшілігін біз танимыз. Аллах субхана тағала осы жамағатқа да ынтымақ бірлік берсін. Міне молдаларыңыз бар, молдаларыңызды да жақсылап пайдаланып алыңыздар. Одан оқып қалыңыз, Құр'анды үйреніп қалыңыз. Мысалы біздер көп жерге шақырады, кейбір жерлерге бара алмай қаламыз, басқа боламыз. Солар ойбай келмейсіздер деп кейбіреулер қапа болады. Бұл әшейін құлақпен естіп алып тұрып, оны естен шығару, бұл сіздерге зиян ол. Маған емес. Мен білгенімді айтамын, білгенім айтамын, жеткіземін. Соны істемесеңіз, бұл сізге зиян. Түсіндіңіз ба? Себебі сіз бенен біздің барлығымыз мұсылманбыз. Біздің барлығымыз уағызшымыз, барлығымыз уағыз қылуымыз керек. Біз кім болудан қате, ол бай болады ма, кедей болады ма? Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам менен бір аят болса да жеткізіңдер деді. Міне біз соның ішінде бір хадисті жеткізбекшіміз. Хайрукум ман таалламал Құран ва алламаху деген. Сіздердің іштеріңізде ең жақсыларыңыз Құраннан тәлім алушыларыңыз және де Құраннан тәлім берушілеріңіз дейді. Дүниеде ең мықты Құран оқитын адам кім болған, білесіздер ме? Кім болған? Араб әлемінде. Жоқ, жақын арада. Абдулбасит. Абдулбасит кім болған білесіздер ме? Ол қандай қызметкер адам ол? Полковник болған. Әскер қызметкері ол, білесіздер ме? Ол бітіп алып, отырып алып, сабан сатып алып, қары болған емес, біліп қойыңыздар. Қызметте жүріп қари болған. Ол судың астында ең көп тұру жарысында чемпион болған адам. 7 жыл қатарынан жеті рет әлем чемпионы болған. Судың астында ең көп тұратын адам болған. Абдулбасит Қари. Жеті қираатты оқыған ең үлкен машһур. Бірақ ол өкімет қызметкері болған. Өкімет қызметкері болып тұрып, дінге со дәрежеде көп қызмет қылған. Ол кісінің мыңдаған шәкірттері болған. Мыңдаған шәкірттері болған. Қара. Сіз бенен біз де шәкірттер шығарайық. Оқытайық. Жаңа жерде бір кореец тұр. Өзі алқаш па, білмеймін, зорға екі аяғы екі жақта тұрып бүйтіп. «Мен, – дейді, – осы Сарыағаштың барлығының учителімін», – дейді. «Қандай учительсің?» – десем, «Мен, – дейді, – мастермін, еркін күрестен мастер екен де, жаңағы күрес үйретер екен. Осы Сарыағаштың бәрі менің шәкіртім», – дейді. Айттым: «Молодец», – дедім да. «Қане еді, біздің мұсылмандар да саған ұқсап айта алса, осы Сарыағаштың бәрі менің шәкіртім, мен Құран үйреткенмін деп айта алса еді», – деп жатырмын да. Қараң, бір кәрес, оның дүниесі де, оның ақыреті де жоқ та. Ол бірақ мақтанып тұр, сондай мақтанып тұр да, «Мен ол күрестен бәрін үйреткенмін» деп жатыр да. Біз мұсылманбыз, біз дінімізді үйретейік, шақырайық, Құранды үйретейік, ұйықтап қалмайық. Қанша қанша бала оқыса, оқыса, оқыта, оқыта берейік. Оларда халал жолды көрсетейік, оларға көркем мінезділікпен қызмет қылайық, олардың дәрежесін көтерейік. Себебі бұл дүние жалған дүние, бүгін бармыз, ертең жоқпыз. Бұл дүние кімге уафа қылған? Бұл дүние ешкімге уафа қылған емес. Бүгін бармыз, ертең жоқпыз. Бірақ не істедік, не істеп жатырмыз? Дұрыс, үйіміз бүтін, барлық жерін бітірдік. Дұрыс, бала шағамыз бар, бірін байға бердік, біріні келін алып бердік. Бірақ сол үйде біздің абыройымыз бар ма? Мен білемін, 70-80% адамның абыройы жоқ. Ол анық нәрсе. Мен оған гарантия да бере аламын оған. Мен бекерге айтпаймын бұл сөзді. Мен де халықтың ішінде сіздермен бірге жүрген адаммын. Кімнің үйінде қадірі, кімнің үйінде қадірі жоқ екендігін білеміз. Діні жоқ үйде ешқандай қадір жоқ. Дін жоқ жерде қадір жоқ. Ол анық ол. Қараң, тіптен өзіңнің туған балаң құрмет қылмайды, тіліңді алмайды. Туған қызың тіліңді алмайды. Сенің балаңның әйелі сені бір тиынға алмайды. Неден? Ол дінсіздіктен. Ал дінді күшейту ол сіз бенен біздің өзіміздің қолымызда. Конечно, келініңмен бірге телевизор көріп отырсаң, бір күні «Қайната, шай демдеп кеш» дей салады ол. Одан тартынбайды ол. Сол телевизорды сүйісіп жатқан, құшақтасып, бәрі бірге көріп отыра береді. Сөйтіп бір күні айтсам, бір адам айтады: «Не, оларға басқа телевизор әперіп қою керек пе?» – дейді. Айтамын: «Иә», – деді. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Адамдарды жақсылыққа бұйырасыз, өзіңізді сен шығарып жібересіз бе? Кітапты оқисыздар да, ақыл жүгіртпейсіздер ме, дейді Аллах субханала тағала. Біз ең бірінші өзімізге өте сақ болайық. Дінімізді үйренейік. Қараң, мына біздің медресеге барып көрсеңіздер, не бір шалдар жүр да, зорға жүр. Олар үйсіз емес, баласыз емес. Олардың бала шағалары бар. Олардың семьялары жақсы. Бірақ дінді үйренемін, Құранды үйренемін деп тұрып, о, Көкшетаудан келгендер бар. Көкшетаудан діні үйренемін деп келген адамдар бар. Құран оқуды үйренемін деп келген адамдар бар. Қараң. Жас кезде оқып алайық. Жас кезде үйреніп қалайық. Мына, альхамдулилля, осынша жамағат жиналғастар. Әр күні, мысалы, шамнан таңға шейін Құраннан өте қатты сабақ болатын болса, күніге сабақ болатын болса, үзілмей тұратын болса бар ғой, сіздің барлығыңыз Құран сауаттарыңыз өте әдемі шығып қалады. 40 жыл намаз оқыдыңыз, бір Фатиханы дұрыс оқи алмасаң, сіздің намазыңыз не болады? Ойланыңызшы. А? 40 жыл намаз оқыдыңыз. Бізде ана өтірік бір сөздер бар. Біздің ата бабаларымыз ақ қойдың кәлләсі, қара қойдың кәлләсі деп жатып тұра берген. Құдай кімдікін қабыл қылады, өзі біледі. Жоқ, бұл надандардың сөзі, бұл мұсылмандардың сөзі емес. Қараң. Ман тағалламал Құран, а? Сіздердің жақсыларыңыз, Құран үйренушілеріңіз, Құран үйретушілеріңіз деген хадисті бекер айтпаған да бұл. Құранды үйреніп қалайық. Сіз кәрі болсаңыз да үйреніңіз. Тіліңіз қиналса, екі дәреже аласыз, екі сауап аласыз. Қараң, осы Билал ибн Раббах разиаллаху анху, бұлар Эфиопияда, Хабаштанның адамдары да, бұларда ш деген әріп жоқ. Ш жоқ. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол кісіге азан айт деген да. Ол кісі азан айтатын болған. Содан бір сахаба келді, я Расулаллах деді, неге оған айта бересіз деді. Ол білесіз бе не деп айтады деді. Сөйтеді пайғамбар не деп айтады деді. Ол деді асхаду ан ла илаха иллалла деп айтады деді. Асхаду ан ла илаха илля. Ол ш деп айта алмайтын. Ш әріп жоқ та оларда. Түсіндіңіздер ма? Асхаду ан ла илаха иллалла, ашхаду анна Мухаммада расул деп өстіп азан айтатын еді. Сөйтіп еді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ана сахабаны ұрысты. Ол Билал ашхаду ан ла илаха иллалла деп с деп айтады деді. Оның азаны ш деп көтеріледі деді. Қараң. Сіз тілім келмейді деп ұялмаңыз. Сіз үйренің. Сіз ана Құранды оқуды үйренуге сондай махаббатыңыз күшейген сайын, сіз қате оқысаңыз да, Аллах сіздің Құрандарыңызды тура қылып көтереді. Қараң. Ал бірақ енді ана пәленшеден гөрі мен жақсымын ғой деп те болмайды. Қараң. Біз ана байлықты көрген кезімізде, байлықты көрген кезде анаған жетсем деп інтіле береміз да, түнімен, күнімен, бала шаға, қатын, ағайын, соны інтіле береміз да, дінге келген кезде анадан жақсымын ғой деп қоямыз да біз. Ха? Неге ана пәленші қарыдай неге болмаймын? Түгенші қарыдай неге болмаймын? Ха? Неге Сансызбайдай болмаймын мен, е? Неге Орынбасардай болмаймын мен? Неге мен Жорабектей болмаймын? Ондай жоқ та, дұрыс па? Сол үшін біз өзімізден кейінгілерге емес, дінде өзімізден алдыңғыларға қарап інтілейік. Дүниеде өзімізден кейінгілерге қарап інтілейік. Қараң, аяғым бар ғой, альхамдулилля, аяғы жоқ та отыр ғой. Үйім бар ғой, үйі жоқ та жүр ғой. Қатыным бар, қатыны жоқ та жүр ғой. Балам бар ғой, баласы жоқ та жүр ғой деп тұрып, өзімізде қанағат білдірсек бар. Бірақ дінде өте қатты тұруымыз керек. Аллах субхана тағала баршамыздың ақырымызды қайырлы, теніміз сау болсын. Амин. Алхамдулиллахи атамана ва сақана ва жана муслимин. Рабби яссир ва ла туассир. Таммим, таммим, таммим bil хайр. Аллахым, бұл ақиға қылынған балдарымыздың, қызымыздың өмірін ұзақ, дендеріне сау болған. Аллахым, ата анасының малына, жанына, рызқы несібелеріне, кәсіпкерлеріне, отбасына Аллахым өзің берекеттер берген. Бұл ақиғада қылынған, я Раббана Кәрім, құрбандығына өзің қабыл қылынған құрбандықтардан болуды нәсіп еткен. Баламыздың, қызымыздың өмірін ұзақ, дені сау қылып, алым уламалардан, қари құралардан, ата анасына мейірбан, өздерінен кейінгі бауырларына мейірбан болуларын Аллахым өзің нәсіп еткен. Аллахым, сенің рахметіңе үміт қылып, ұзақтан жақыннан келген бұл жамағаттың дуа тілектерін қабыл, мұратын асыл қылған, я Раббана Кәрим. Аллахым, аспанымызды ашық, заманымызды тыныш, дастарханымызды мол қылғын, я Раббана Кәрим. Ва саллаллаху таала Мухаммадин ва аля алихи ва саллям бирахматика я архамар.